Облыстық драма театры әртістері көрермендерін жаңа қойылыммен қуантты. Өнер ордасының жаңа толқыны алғашқы махаббат спектаклін сахналады. Осы жылдың алғашқы премьерасын көпшілікпен бірге тамашалап қайтқан Елдос Есенболұлы тақырыпты жалғастырады. Бұл жолы көпшілікке Қанат Жүнісовтің алғашқы махаббат пьесасы ұсынылды. Бала шақтан болашаққа қадам басар мектеп түлектерінің өмірін көрсететін комедия бұл. Ерекшелігі де сонда өнер әлеміне енді қадам басқан жас әртістердің басын қосқан қойылым болды. Бұл жастардың комедиясы, жастарға арналған, эмоциональный, ешқандай қатты ауыр ой салмайтын, сондай бір жеңіл спектакльдің бірі. Бұл жерде бір біздің әсіресе осы театрымыздың жаңадан келген актрисаларымыз, актерларымыз алғашқы сахнасы тұсаукесі болады олардың. 20 шақты актер-актрисамыз ойнайды осы сахнада. Ең бастысы бұл жерде барлығы жастар. Оқиға қысқаша былай өрбейді. Гүлзат есімді жас маман ауыл мектебіне мұғалім болып келеді. Оны көрген ақыншанды Қанат есімді оқушы бірден ғашық болады. Тіпті оның сынып жетекшісі екендігіне қарамастан ғашықтық жырларын арнайды. Сонымен қатар қойылым барысында қалжыңы жарасқан бір сынып оқушыларының түрлі қызықтары көрсетіледі. Қойылым шынайы өмірден алынған. Ақын жігіт басты рөлдегі Қанат автордың өмірбаянынан алынған. Енді әркімнің өмірінде алғаш махаббат болады ғой. Сол сияқты. Бұның бір ерекшелігі, бұндағы Гүлзат деген мен мұғалімім, өзім өмірдегі алғаш махаббатым есімі Гүлзат. Сондай ұқсастығы бар. Басқа рөлдерден ерекшелігі, бұнда динамика бар, бұнда көтеріңкі көңіл күй. Сосын темперамент өте жоғары бұнда. Мектеп қызығын әдемі би әуезді әнмен ұштастырып, небәрі 2 айда дайындалған спектакль көрерменнің көңілінен шықты. Алған әсерім өте керемет. Мектепке деген сағынышты қайта бір оятқандай болады. Бір көрерменге жеткізе алды деп ойлаймын, айтқан ойларын, ойнаған нелерін. Облыстық драма театры бұнымен тоқтап қалмақ емес. Алдағы уақытта көрерменге 8 жаңа қойылым ұсынбақ. Елдос Есенболұлы, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.